Астанада ұлы жеңіс күні қарсаңда ескі ескерткіштер жөнделіп жаңа мүсін құйылмақ. Жергілікті реставраторлар жуырда 20 жыл бұрын салынған қос жауынгердің қола тұлғаларын бастапқы қалпына келтіре бастады. Қайталанбас туынды жеңіс даңғылығындағы тұғырға осы айдың соңына қарай қайта қондырылады. Қазір шеберлер 3,5 метрлік ескерткіштің зақымдалған бөліктерін қола сымдармен жалғап өнін келтіріп жатыр. Сондай-ақ олар кеңес үкіметінің қаһарманы Иван Панфиловтың қола мүсінін құюға кірісті. Туынды авторы астаналық жас мүсінші Ринат Абенов. Өнерпаз ұлы батырдың тұлғасын сомдау кезінде оның қайсар мінезін ашуға тырысқандығын айтады. Естеріңізге салайық, былтыр елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ассамблеяның 21-ші сессиясында қала әкіміне Панфиловтың ескерткішін орнатуды тапсырған болатын. Атақты генерал-майорға арналған 4,5 метрлік еңселі ескерткіш мамырдың алғашқы аптасында жерұйық саябағында ашылады деп жоспарланып отыр. Много идей было, как его изобразить. Мүсінді жасамас бұрын ойыма түрлі нұсқалар келді. 28 Панфиловшының өшпес ерлігін оқыған соң, ұлы батырдың тұлғасын тұрған қалпында сомдауды ұйғардым. Ел жақсы бағалайды деген үміттемін.